Алдағы жылы Алматы мен Шымкент қаласында, сондай-ақ Қызылорда облысында жаңа жолаушылар терминалдарының құрылысы аяқталады. Нәтижесінде әуежайлардың өткізу қабілеті бірнеше есе ұлғаяды. Бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Жиында стихиялық қоқыс үйінділерімен күресу және қалдықтарды басқару тиімділігін арттыру жайы да талқыланды. Күн тәртібіндегі бірінші мәселе бойынша көлік министрі Марат Қарабаев баяндама жасады. Оның айтуынша, биылғы 11 айда отандық әуе компаниялары 12 миллионнан аса жолаушы тасымалдаған. Министр 2024-2025 жылдары Мумбай, Токио, Сингапур, Шанхай және Нью-Йорк қалаларына рейстер ашу жоспарланған жеткізді. Бүгінде әуе компаниялары 28 елмен 110 бағытта рейстер орындап отыр. Жиында онлайн режимде қатысқан облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев Қорқыт Ата әуежайының жаңа терминалында халықаралық және басқа облыстарға рейстер ашу керектігін айтты. Бүгінгі күні жаңа жолаушылар терминалының құрылысының 85% аяқталды. Жаңа терминалдың мүмкіндігін толық пайдалана отырып халықаралық рейстерді ашуға жұмыс жасауымыз керек. И басқа да облыс орталықтарымен байланысты күшейтіп қажеттілік болған жағдайда жаңа рейстер ашуымыз керек. Күн тәртібіндегі екінші мәселе бойынша экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев сөз алды. Министр келер жылдан бастап белгіленбеген жерлерге қоқыс шығарған үшін айыппұлдар көбейетінін мәлім етті. Айыппұлдар көлемі жеке тұлғалар үшін 50 айлық есептік көрсеткіштен 100-ге дейін, ал шағын кәсіпкерлік субъектілері немесе коммерциялық емес ұйымдар үшін 100 айлық есептік көрсеткіштен 200-ге дейін өспек. Айта кетейік, биыл өңірде ғарыштық мониторинг нәтижесімен 74 стихиялық қоқыс орны анықталып, тазартылған. Осыған байланысты облыс әкімі Қызылорда қаласы мен барлық аудандарда 2024 жылдың 1 сәуіріне дейін коммуналдық қалдықтарды басқару бағдарламасын әзірлеуді, тұрмыстық қалдықтарды уақытылы әкетіп, кәдеге жарату шараларын қолға алуды, медициналық және биологиялық қалдықтарды заңдылыққа сәйкес жоюды қамтамасыз етуді тапсырды. Қозы көрпеш Асыраулы, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.